Ақтөбе облысы бойынша 19 емханаларға, ауруханаларға таратылады. Облыстағы ауруханалардың оттегі концентраторларына деген қазіргі сұраныс толықтай өтелді. Бүгін Алматыдан 220 аппарат жеткізілді. Ну, егер қажет болса, азарту керек деп ойлаймын, себебі көп адамдар сақтамайды ғой ондай нені. Сондықтан да өзіміз тырысып жүрміз сақтауға. Бірақ егер қажет болса, то азартуға тиіс деп ойлаймын. Қолдаймын. Жақсы болған екен. Дұрыс қой әрине, бірінші адамның денсаулығы керек. Одан артық не керек? Өтірік отчет не керек бар? Халқымыздың амандығы керек. Сондықтан мен қарсы емеспін оған. Әрине. Халыққа оңай тиіп жатқан жоқ қой, бірақ та шыдау керек еді. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бүгін елдегі карантинді тағы 2 аптаға созуға тапсырма берді. Бұл жөнінде Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Президент Қазақстандағы эпидемиологиялық ахуал туралы жиын өткізіп, індеттің таралуы мен адам өлімін одан әрі төмендетудің маңыздылығын атап өтті. Осы айда енгізілген шектеу шараларының оң әсерін нықтау және Қазақстан мен көрші мемлекеттерде эпидемиологиялық жағдайдың күрделену ықтималдығын назарға ала отырып, мемлекеттік комиссияға кейін сатылы жеңілдетіп карантинді тағы 2 аптаға созуды тапсырамын, деді президент. Премьер-министр Асқар Мамин қатаң шектеу шаралары енгізілген 5-ші шілдеден бері елде коронавирус жұқтырудың жаңа деректері 29%-ға қысқарғанын мәлімдеді. Стационарлар 43, реанимациялар 27%-ға толық. Жазылып шыққандар саны 63%-ға дейін өсті. Карантиннің тағы 2 аптаға созылатыны жөніндегі жаңалықты ақтөбеліктер оң көзқараспен қабылдады. Тілшілердің сауалына жауап қатқан тұрғындар халықтың денсаулығы бәрінен маңызды, басқасына төзуге болады, дейді. Бұған дейін енгізілген шектеу шараларының оң әсерін одан әрі арттыру мақсатында, сондай-ақ Қазақстандағы және шекаралас мемлекеттердегі эпидемиологиялық жағдайдың күрделене түсуі ықтималдығын ескере отырып, бүгін Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік комиссияға карантин шараларын кезең-кезеңмен жеңілдету арқылы 2 аптаға ұзартуды тапсырған еді. Өз кезегінде ақтөбеліктер президент шешімін қолдап отыр. Ну, егер қажет болса, азарту керек деп ойлаймын, себебі көп адамдар сақтамайды ғой ондай нені. Сондықтан да өзіміз тырысып жүрміз сақтауға. Бірақ егер қажет болса, то азартуға тиіс деп ойлаймын. Қолдаймын. Жақсы болған екен. Дұрыс қой әрине, бірінші адамның денсаулығы керек. Одан артық не керек? Өтірік отчет не керек бар? Халқымыздың амандығы керек. Сондықтан мен қарсы емеспін оған. Әрине. Халыққа оңай тиіп жатқан жоқ қой, бірақ та шыдау керек енді. Қиыншылықтар әрине болды. Үлкен кісілерге, үйде үлкен кісі бар, балаға шығудан қалды. Кішкентай балдар бар, олар да аладан шығудан қалды. Жұмыс енді былай бар ғой, бірақ тоқтатылып жатыр жәймендеп. Жұмыстан үйге қайтуға қиын болып жатыр, автобус болмағасын. Жұмысшылардың көбісі қиналды. Абылай енді әйтеуір жан жағымыз аман болып, тыныштық болса болар, әйтеуір жазылып карантин бітсе болар. Еске салайық, бұған дейін еліміздің денсаулық сақтау министрі Алексей Цой карантин шараларын кезең-кезеңмен жеңілдету жолдарын хабарлаған болатын. Осылайша 3 тамыздан бастап бірқатар нысандардың жұмысы қайта жанданбақ еді. Алайда енді алдағы дүйсенбіде жеңілдету шаралары қабылдана ма, жоқ па, әзірге белгісіз. Жанар Чапаева, Алексей Оразов, Тәулік. Өткен тәулікте елімізде коронавирус инфекциясы 1544 адамнан анықталды. Вирус жұқтырған 760 адамда аурудың клиникалық белгілері байқалмаған. Бұл туралы Қазақстан денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Алматы қаласында 271, Нұр-Сұлтанда 250, Шығыс Қазақстан облысында 193, Қарағанды облысында 129 адамнан коронавирус табылған. Қалған облыстарда бір тәулікте анықталған вирус жұқтырғандар 100-ден аспайды. Біздің өңірде 22 жаңа дерек тіркеліп, жалпы індет жұқтырған ақтөбеліктер саны 2980-ге жетті. Ресми дерек бойынша 86192 қазақстандыққа коронавирус жұққан, 56638 адам жазылған. Соңғы аптада елде коронавирустан 208 адам қаза болды. Қоса есептегенде жалпы індет құрбандары 793-ке жетті. Бір аптада Ақтөбе облысында бір ғана өлім жағдайы тіркелген.
Өңірдегі ауруханалар оттегі концентраторларымен толықты. Бүгін Алматыдан облысқа жергілікті демеушілердің көмегімен 220 дана OGLS оттегі концентраторлары жеткізілді. Заманауи әрі жылжымалы ауареттегіш құрылғылары өкпе қабынуы және коронавирустан емдейтін 19 ауруханаға үлестірілді. Аппараттардың жылдам үлестірілуін қадағалаған облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы қазіргі жағдайда аталған құрылғыға деген өңірдің қажеттілігі толықтай өтелгенін мәлімдеді. Ақтөбе облысы бойынша 19 емханаларға, ауруханаларға таратылады. Сөйтіп, біздің білуімізше кислородный концентраторға мұқтаждық солмен толымен жабылады. Оттегі бөлетін аппарат жеткізуге қала бойынша бірнеше компания қоғамдық қорлар мұрындық болып отыр. Ұйымдар қажет болған жағдайда қораптағы аппараттарды ауруханалардың есігіне дейін жеткізіп береді. Шаһарға бұл құрылғылар Алматы қаласынан әкелінген. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының жаңа басшысы Самат Даниярып бүгін арнайы келіп аппараттарды бөліп беру жағдайын бақылады. 19 емханаға беріледі. Тізімге 12 аудандық аурухана енген. Атмосфералық ауадан оттегі жинап, жаңағы ауруға беретін сондай құрылғы облыстың барлық ауруханаларына бөлініп берілді. Осы құрылғыны алғаннан кейін Ақтөбедегі барлық емдеу мекемелері кислород концентраторларына деген мұқтажы толықтай өтеледі. Жалпы облыс көлемінде эпидситуация тұрақталып келе жатыр. Қазіргі облыстағы барлық 3000-дай керуеттің 30-40% ғана толықтырылған науқастармен. Қазір облыс бойынша осындай 684 құрылғы бар. Қала бойынша 5 провизорлық орталықтарда 3000 керует жасақталған, 1116 науқас ем қабылдап жатыр. Облыстың бас дәрігері коронавирус эпидемиясына қатысты жағдай тұрақтала бастағанын алға тартады. Науқастар жазылып, стационарлар мен провизорлық госпитальдар босап жатыр. Бүгіннен бастап Мұрат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің жанындағы Аққағаз Досжанов атындағы жатақханада орналасқан провизор орталық уақытша жабылды. Бұл жабылған провизорлық орталықта 300 керует құрылған болатын. Осы ашылған уақытынан бері қарай деті шамамен 800-дей ауру жазылып шықты. Бұл аурухана, бұл жатақана алдағы уақытта бізде резервте тұратын болады. Егер де жағдай ушығып жататындай болып атса, қайтадан ашып осы арада тұрғындарды жатқызып, емдеуге барлық мүмкіндік бар. Жаңағы оттегі баллондары, оны жаңағы беру жүйесі, дәрі-дәрмек қоры, сосын жаңағы келіп жұмыс істейтін кадрлардың тізімі барлығы реттелген. Егер де қажет болып атса, біз бір тәуліктің ішінде қайтадан ашуға мүмкіндігіміз бар. 300 кереуетке шақталған орталықта ем қабылдаған 17 науқас ауруынан толықтай айығып, үйлеріне жіберілген. Жалпы провизорлық госпитал ашылғалы мұнда 800 адам ем қабылдап, барлығы құлан таза айығып шыққан. Эпидемиологиялық ахуал ушығатын болса, орталық қайта ашылады. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ломоносов көшесінде орналасқан Олимп клиникалық диагностикалық зертханасының алдында ертелік кеш кезекте тұрғандар көп. Барлығы ПТР-тест тапсыру үшін жиналғандар. Кезекте тұрғандардың көбі вахталық әдіспен жұмыс істейтіндер. Айтуларынша жұмысқа барған сайын тест тапсыру міндетті. Кезекте тұрғандардың арасында дәрігердің нұсқауымен, қызмет бабымен тест тапсыруға келгендер бар. Бірақ көбі вахталық әдіспен жұмыс істейтіндер. Айтуларынша, коронавирус жұқтырмаған туралы анықтама болмаса, жұмысқа жіберілмейді. Кейбір мекемелердің жұмысшыларына жаппай ПТР-тесттен өту міндеттелген. Ал тексерілу ақысын жұмыс беруші төлейді. Олимп зертханасында сараптама жасату құны 15400 теңге, ал биоматериал алу 540 теңге. Төлем банк картасы арқылы жасалады. Нәтижелері 1-2 күнде дайын болып, тапсырушының электрондық поштасына жіберіледі. Бірлет, қазір вақты бірлет. Вақтыға бара жатқан кезде тапсырасыз? Болды, да? Болды. Келесі келіңізді тағы да тапсырасыз? Тағы да тапсырамыз. Не барарда тапсырамыз? Айына неше тапсырасыз? Айына қалай ол? Бір ай сайын, мысалы, ай сайын жұмысқа барып тұрамыз, сол кезде тапсырамыз. Не де істеймін, Fortress деген компанияда. Тез тапсыруға келіп тұрдым да. Не деймін? Жұмысқа барардың алдында тапсырамыз? Иә, жұмысқа барардың алдында тапсырамыз. Жұмысқа келетін уақытта тапсырамыз, сол жақтан жұмыстың басынан.
Облыста тәулігіне 800 тест өткізуге қауқарлы 4 зертхана жұмыс істеп тұр. Оның екеуі жеке, ал екеуі мемлекеттік зертханалар. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры наурыз айынан бері облыста коронавирус инфекциясын диагностикалау үшін 150 мың ПТР зерттеуге 177 миллион теңге бөлді. Әлия Мырзағалиқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбелік экобелсенділер мен экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі мамандары облыстың экологиялық проблемаларын кешенді шешудің жол картасын әзірлейді. Бұл туралы экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев өзінің твиттеріндегі парақшасында жазды. Ақтөбе облысы жұртшылығы өңірдегі экологиялық ахуал туралы әлеуметтік желіде бірқатар мәселелер көтеруде. Бүгін экобелсенділер мен жұртшылықпен осы себеппен онлайн кездесу өткіздік. Қатысушылар атмосфералық ауаны мониторингілеу, ластаушы көздер туралы толғандырған мәселелерді, сондай-ақ проблемаларды шешудің өз көзқарастарын білдірді, деді министр. Кездесу қорытындысында экобелсенділермен бірге жақын аралықта эмиссияларды қысқарту, жасыл белдеуді дамыту, өндіріс қалдықтарын басқару шараларын қарастыратын облыстың экологиялық проблемаларын кешенді шешудің жол картасын жасап, бекіту келісілді, деп хабарлады Мырзағалиев. Бұл шаралардың барлығы кейіннен өңірдегі әкімдікпен бірге іске асырылады, деп нақтылады ол. Пандемияға байланысты халық санағы келесі жылға шегерілуі ықтимал, деп хабарлайды Қазақпарат. Жалпы Қазақстанда халық санағын 2020 жылдың 1 қазанынан бастап жүргізу жоспарланған еді. Алайда халық санағын жүргізетін қызметкерлер халықпен жақын қарым-қатынаста еңбек ететіндіктен коронавирус инфекциясы қаупының алдын алу мақсатында Ұлттық экономика министрлігі үкіметке санақты келесі жылға шегеруді ұсынды. Мұндағы негізгі себеп халықпен халық санағын жүргізетін жұмыскер амандығы. Біз тиісті шешімді күтіп отырмыз, деді Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Ақмола облысында өрттен 3 бала қаза тапты. Бұл жөнінде Ақмола облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметінен хабарланды. Бүгін таңғы 5-тер шамасында Ақмола облысының Атбасар ауданына қарасты ауылдардың бірінде аумағы 100 шаршы метр болатын жеке тұрғын үй отқа оранды. Жалын 3 сағат ішінде ауыздықталған. Күлге айналған үй ішінен 12, 13, 15 жастағы ер балалардың мүрделері шығарылды. Ведомствоның ақпарынша үйде 7 адамнан құралған отбасы тұрып жатқан. 41 және 39 жастағы ата-анасы мен олардың 4 ұл 1 қызы. 25 шақырым қашықта орналасқан өрт сөндіру бөлімінен құтқарушылар жеткенше, әке 16 жастағы ұлы мен 8 жастағы қызын және әйелін жанып жатқан үйден шығарып үлгерген. Үйдің төбесі ортасына түсіп, ер адам екінші қайтара ішке кіре алмай қалған. Оқиға орнында шұғыл тергеу тобы жұмыс жасап жатыр. Жалынның тұтану себебін анықтау үшін зертхана жеткізілді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирустың таралуының маусымдық сипаты жоқ және ауарайының өзгеруімен де байланысты емес екенін айтты. Вирустың таралуын барлығына белгілі қарапайым шараларды қолданып қана тоқтатуға болады. Соның бірі әлеуметтік қашықтықты сақтау. Бұл туралы Қазақпарат Біріккен Ұлттар ұйымының жаңалықтар орталығына сілтеме жасап хабарлайды. Вирус адамдар көп жиналатын, физикалық қашықтық сақталмайтын жерде таралатыны белгілі, деді доктор Маргарет Харрис Женевада өткен баспасөз конференциясы кезінде. Қазіргі кезде жаз мезгілі болып жатқан ақшта індет өршіп тұр. Оның айтуынша қыс түскен оңтүстік жарты шарда маусымдық тұмау емес, ковид жұқтырудың жоғары көрсеткіші тіркелген. Сондықтан оңтүстік жарты шарда тұмау кешірек басталады, деп ойлаймыз. Климаты бір қалыпты елдерде тұмау вирусы маусымаралық жағдайға оралған, деді Харрис. Егер елдерге бір уақытта екі вирус, ковид-19 және тұмаумен күрес жүргізу керек болса, жағдайдың қалай қалыптасатынын болжап айту әзірге қиын. Респираторлық ауру деңгейі жоғары жерде екіншісі тарала бастаса, денсаулық сақтау жүйесіне үлкен жүктеме түседі, деп толықтырды Маргарет Харрис. Денсаулық сақтау вице-министрі Людмила Бюрабекова коронавирус инфекциясы бойынша үйінде емделіп жатқан науқастар тегін алатын дәрі-дәрмек түрлерін атады, деп хабарлайды Қазақпарат. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің сапа мен медициналық қызмет бойынша біріккен комиссиясы КВИ-дің алдын алу мен емдеу хаттамасына ауруды амбулаториялық деңгейде өткеретін адамдар үшін 5 препарат енгізді. Бұл қабынуға қарсы парацетамол мен ибупрофен, ривароксабан, апиксабан мен дабигатран секілді антикоагулянттар, дейді ол. Өңірлер препаратты алу үшін өтінім беріп қойған, 10 күн ішінде жеткізіледі. Людмила Бюрабекованың айтуынша, науқастар бұл препараттарды тұрғылықты жерде тіркелген емханасынан коронавирус инфекциясы расталған жағдайда және тек дәрігердің тағайындауымен тегін ала алады.
Модерна американдық компаниясы коронавирусқа қарсы вакцинаға бағаны ақш пен кіріс деңгейі жоғары елдер үшін $50 көлемінде бекітеді. Бұл жөнінде Financial Times-та жазылған. Алайда орташа құны төмендеуі де мүмкін. Өйткені вакцина жасап жатқан өзге компаниялар ақш билігімен 600 миллион доза вакцинаны $19 беруге келісіп қойған. Модерна клиникалық сынақтың 3-ші сатысына кірісті. Бұл компанияның жобасын $500 миллион бағыттап ақш үкіметі қолдап отыр. Бұған дейін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы адамдар ковидке қарсы вакцинаны 2021 жылдың бірінші жарты жылдығына ала бастайды деген. Тәжікстанның Баркиточик ұлттық энергия компаниясы электр қуатын өндіретін қоймадағы су көлемі күрт азайғандықтан электр энергиясына шектеу қоятынын хабарлады. Тәжік үкімет өкілдерінің хабарлауынша, тауға қар аз жауғандықтан Нурек қоймасындағы су деңгейі былтырғы жылмен салыстырғанда 17 метрге төмендеген. Қоймаға құятын екі өзендегі су көлемі 50%-ға азайған. Үкіметтің кешегі мәлімдемесінде егер су деңгейі азая берсе, күз бен қыста электр энергия тапшылығы туындауы мүмкін деп жазылған. Бұған дейінгі жылдары шектеу кезеңінде тұрғындар күн сайын тек 4 немесе 5 сағат қана электр энергиясын тұтына алатын. Осы аптада Ауғанстан Тәжікстанның электр энергиясы экспортын 90%-ға қысқартқанын хабарлады. 16 шілдеден бастап Тәжікстан Өзбекстанға да экспорттайтын энергия көлемін азайтты. Індет кезінде енгізілген шектеу шараларының салдарынан шамамен 500 мың өзбек мигранты шетелге жұмыс істеуге бара алмай қалған. Бұл туралы осы апта басында Өзбекстанның еңбек және халық қатынасы министрлігінің баспасөз хатшысы Рахимжон Махкамов хабарлады. Оның сөзінше шетелге шыға алмай қалған 76,2 мың мигрант елде жұмысқа орналастырылған. Атап айтқанда 68,7 мың адам қоғамдық жұмысқа тартылған. Оларға жалақы төлеу үшін қоғамдық жұмыс қорынан 21,8 миллиард сом, яғни $2,1 миллион бөлінген. 2020 жылы қаңтар-маусым айларында өзге елдерде жұмыс істеп келген 219,657 адам Өзбекстанға оралған. Олардың 122,805-і Ресейден, 63,636-ы Қазақстаннан, 22,697-і Оңтүстік Корея, 7,144 мигрант Түркиядан келген. Министрліктің айтуынша, шетелден оралғандардың жартысы жұмысқа орналастырылған. Эпидемия басталғанға дейін Ресейде шамамен 2 миллион өзбек мигранты бар айтылған еді. Қазақстанның ресми органдарының мәліметінше 2019 жылы Қазақстанда 394 мың өзбек мигранты болған. Түркістандағы 17 тарихи-мәдени нысанды қайта жаңғырту жұмыстарына шетелдік ғалымдар да тартылуда. Бұл туралы еліміздің мәдениет және спорт министрлігінің департамент басшысы Күміс Сейітова мәліметті деп хабарлайды Қазақпарат. Мәдениет және өнер істері департаменті басшысының айтуынша, ағымдағы жылы еліміздегі 240 республикалық және халықаралық деңгейдегі ескерткіштің 47-сінде жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соның ішінде Түркістан қаласында 17 тарихи-мәдени нысанды қайта жаңғырту және археологиялық жұмыстар қолға алынған. Бұл жұмыстарды атқару 3 жылға жоспарланып, 2019-2021 жылы дарға бөлінген. Шағын жарнамалық үзілістен соң көретін ақпараттар легі. Ертең дүниежүзілік адам саудасымен күрес күні теміржол вокзалы маңында осыған орай акция өтті. Қалада лифт шығаратын кәсіпорын салынбақ, өндірісті түркиялық инвестор қаржыландырады. Телебинго және Лотода автокөлік ұтып ал. Телебинго немесе Лото 49-6 лотереясын сатып алып, бас жүлдені немесе апта сайын көлік ұтып ал. Дәл қазір sjoldis.kz сайтында немесе пошта бөлімшелерінде және сату орындарында сатып ал. Нағыз қыдырыс табиғат аясында болу керек. Зимний сад мейрамханасы сіздерді жазғы алаңға шақырады. Біздің жазғы орнымыз мейрамхананың жайлылығына табиғат аясымен әрі береді. Кәуетпен люлекебаптың аңқыған иісі, гүлдермен саялы бақтың ортасында тартымдырақ бола түсті. Сарқыраманың тазалығы, салқын сусындар, шығыс және еуропалық ас үйдің тағамдары. Ал дәл қасында мейрамхананың жабық залы, би алаңы бар. Жазғы бақ қысқы бақтың жалғасы. Өз мерекеңізді таза ауада тойлаңыз. Кіру есігі ретро парк жағында. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR коды бар жарнама Рика тварнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шолхан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300.
Эврика газеті баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Эврика газеті электронды нұсқада кез келген күні оқылады. www.rikatv.kz сайтында жаңа номер мен материалдардың мұрағаты, фотосуреттер мен бейнелер, сауалнамалар мен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Эврика газеті енді Android және iOS мобильді қосымшасында. Биыл базарларда сатылып жатқан жергілікті бау-бақша өнімдері аз. Бар болса да бағалары шарықтап тұр. Жергілікті бағбандардың айтуынша өнімділік азайған. Есет Батыр көшесіндегі коммуналдық базарда саяжайда өсірілген көкөністерге сұраныс көп. Тұрғындар жергілікті өнімдерді көптеп сатып алуға тырысады. Әрі бұл жердегі бағалар қол жетімді. Өз өнімдерін саудалап тұрған сатушылар бұл бау-бақша үшін ауа райының да қолайсыз болғанын алға тартты. Үйлерінің ауласында саяжайда өсірген жеміс-жиде көкөністерден былтырғыдай көп өнім жоқ. Ешқандай қоспасыз, химикатсыз баптаған бау-бақша өнімдеріне сұраныс жоғары. Базар жандағы дүңгіршіктерге қала маңында өсірілген көкөністер күн сайын жеткізіліп тұрады. Помидорлар бізде 250-ден сатып отырмыз. Местный помидор ғой. Огурцы да сондай бағасы. Местный казгелет, местный огурцы. Күнде келем. Қалай енді бағалары сіз үшін? Приемлемі жақсы. Ну, овощи есть, овощи. Көкөністер бар, биыл су тапшы болып, бақша кеуіп қалды. Жаңбыр да көп жауған жоқ. Да, похуже. Там солнцем побитое уже там. Биыл көкөністерді ерте егіп, жұрттан бірінші өнім жинадым. Былтырғымен салыстырғанда жағдай қиын. Аптап ыстық болып, әлі пісіп жетілмеген түйнектер қурап кетті. Енді пісіп, базарға түсіп жатқан қала маңында өсірілген қызанақтың келісі 300 теңгеден басталады, ал қияр келісіне 200 теңгеден жоғары. Биыл маусымдық жеміс-жидектердің бағасы арзандаған жоқ, ал карантин режимі енгізілгелі көкөніс құны тіпті шарықтап кеткен. Елімізде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының өзі 5,7%-ға қымбаттаған. Әлия Мырзағалиқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Ертең дүниежүзілік адам саудасымен күрес күні, оны Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы осыдан 7 жыл бұрын бекіткен болатын. Атаулы күннің қарсаңында бүгін облыстың полиция департаменті мен дәріс ақпараттық кеңес беру орталығы акция өткізді. Теміржол вокзалының маңында тұрғындарға ақпараттық парақшалар таратылды. Совместно с департаментом полиции Актюбинской области мы проводим данную акцию. Ақтөбе облысының полиция департаментімен бірге бұл акцияны өткізіп отырмыз. Теміржол вокзалын таңдаған себебіміз мұнда адамдар көптеп келеді. Сондай-ақ бұл жерде көбі көшіп қонып жүргендер. Адам саудасынан көп зардап шегетіндер де осы тұлғалар. Дәріс ақпараттық кеңес беру орталығы 2016 жылдан бері қызмет етіп келеді. Содан бері орталық мамандары адам саудасынан зардап шеккен 50-ден астам адамға құқықтық және психологиялық көмек көрсеткен. Қазіргі таңда өңірде адам саудасымен байланысты 2 қылмыстық іс өндірісте. Түрік инвесторларының қолдауымен өңірде лифт шығаратын кәсіпорын пайда болады. Бүгін Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен Заман Трейд серіктестігі меморандумға қол қойды, деп хабарлайды әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының баспасөз қызметі. Қалада жедел саты құрастырып шығаратын өндіріс орны жоқ. Лифт жөндеу қондыру ісі шағын кәсіпкерлердің қолында болатын. Жобаны ұсынып отырған Заман Трейд компаниясына Ақтөбе индустриалды аймағынан 1 гектар жер беріледі. Жоспар бойынша 612 миллион теңге инвестиция Түркіден тартылады. Мұнда 15 жұмыс орны ашылады. Жеделсаты Қазақстанның батыс аймағы мен Ресейдің көршілес облыстарына шығарылмақ. Айта кетейік, индустриялық аймақ 5 жыл бұрын құрылды. Ақтөбе қаласының өндірістік аймағында батыс Еуропа, батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің бойында орналасқан. Мұнда 6,2 миллиард теңгенің 7 кәсіпорны жұмыс істеп тұр. 340 жұмыс орны ашылды биыл. 5 кәсіпорынды іске қосу жоспарланып отыр. 315 жаңа жұмыс орны құрылады. Инвестицияның жалпы сомасы 21,8 миллиард теңге.